Ал тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, жаңа ғана телехикаяны көріп болған шығарсыздар. Әйтеуір бауырлар достасты, енді араздаспайтын шығар деген ойдамыз. Қайырлы түн баршаңызға, тікелей эфирде мың мың түн. Иә, амансыз ба көрермен, сіздермен қайта қауышқанымызға біз өте қатты қуаныштымыз. Алдымен күннің басты жаңалықтарына шолу жасап өтелік. Негізі білесің бе, Ғалымжан, еліміздегі ең қарт тұрғын қайда тұратын? Жоқ, ондай бір ізденіс болмапты мен тарапымнан негізі. Ал мен білемін. Ұлытау облысында тұрады екен. Ол биыл 114 жасқа толған туған күнін атап өтті. Ал жалпы елімізде 100 жасаған және одан да үлкен жастағы 423 азамат бар. Мәссаған, керемет. Енді жасын берсін дегіміз келеді, аман болсын. Менде де арай бір жаңалық бар айтайын. 2018 жылы пара берген бір азаматқа сот үкіммен 672 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Енді ол болса, бұл жазадан жалтару үшін уәкілетті органға айыппұлды төлегені туралы жалған құжат ұсынып, тағы парасын қылған екен. Мәссаған, енді қатырған екен сосын? Енді сосын оның бұл қылмысы дер кезінде анықталды. Сот үкімі айыппұлдан 10 жыл бас бостандығынан айыруға ауыстырылды. Бұл 672 миллион болды ғой. Енді оның орнын кәдімгідей абақтыда отырады. Айыппұл демекші, Ақтөбелік 35 жастағы келіншекке 3 миллион 378 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Мәссаған, 3 миллион. Не білдіріп қойыпсың жоба? 3 миллион 378 мың. Енді бұлай айтайын, тамыз айының ортасынан бері жол ережесін 119 рет бұзыпты. Шетелдік нөмірі бар Lexus-қа мініп алған ару жылдамдықты үнемі асырып жүрген көрінеді. Мәссаған, түсінікті. Жарайды. Ендеше эфирімізді басы қымбатты көрермен. Бұл тек қана қалай айтсақ болады, бастамасы. Негізгі тақырыптарды сұхбат пен студияда бүгін өрбітеміз. Иә, сіздерге бүгін эфирдің тізгінде қызмет ететін мен Әлімхан және менің әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Иә, ол бағдарламаны музыкамен әрлейтін сол баяғы Монако Бэнд. Көзіммен, сөзіммен Ішкі істер министрлігі балалар арасында тараған қауіпті ойынға қатысты дабыл қақты. Ата-аналар нені ескеру керек? Ойыннан опық жеп қалмаудың амалы қандай? Мамандар тарқатады. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Қазаққа жат дәстүрді кімдер дәріптеп жүр? Бүгін айтамыз. Алматыдай бар мақала. Әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бақтияр Тайлақбаев кімге өкпелеп жүр? Әншілерді басқарып жүрген өнер иесі неліктен ән әлемінен алыстап кетті? Сыр сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Бүгін Ташкентте футзалдан әлем чемпионатының ширек финалдық ойындар аясында Қазақстан мен Аргентина құрамалары кездесті. Өкінішке қарай Қазақстан құрамасы дәл осы ширек финалдан жарыс жолын аяқтады. 1-6 есебімен жеңіліп қалды біздің жігіттер, өкінішке қарай. Иә, енді ойын жайында толығырақ Қазспорт телеарнасының директоры Нағи Бақытбеков айтып береді. Иә, және редакторлар Фархат канал мен Ерсін Ерікте бізбен дәл қазір байланысса, ендеше тікелей эфирге қосайық, Ташкенттен шығып отыр. Қайырлы түн бізде. Қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз қалай? Әрине, бүкіл Қазақстанның көңіл күйі жоқ. Сіздерде де дәл солай шығар. Біздер, бізде де уақыт сіздермен бірдей Ташкентте. Әрине, көңіл күйіміз жоқ. Я, бүгінгі ойын өте ауыр болды. Бірінші таймнан кейін біраз үмітіміз болған, бірақ екінші таймдағы біраз кеткен қателіктерден кейін енді 1-6 есебімен ұтылдық. Бірақ енді Қазақстан телерадиокорпорациясы, Қазспорт телеарнасы осы жерге келіп, өткенде Әнжанда 1-8 финалда студиялық бағдарлама ұйымдастырдық. Бүгін ұйымдастырдық ойынның алдында бірінші таймнан кейін деген секілді. Және де біздің комментаторларымыз осы жерден жұмыс жасап, сондықтан да жігіттер өздерінің эмоциясымен бөлісіп отырса. Иә, қайырлы түн, қайырлы кеш әріптестер. Жалпы енді нәтиже ғана көңілімізден шығып жатыр. Дегенмен ойын өте жақсы. Ташкентте керемет эмоция алдық. Жанкүйерлерді бүгін қолдау өте мықты болды. Бұл осы футзалдан әлем чемпионатында Өзбекстан өтіп жатқан бір рекорд десек болады. Осы матчқа дейін бір сағат қалғанда барлық билеттер сатылып, бүгін енді керемет бір атмосфера болды.
Біз осы әлем чемпионатының аясында түрлі халықаралық арналар мен FIFA өкілдерімен жұмыс жасауға мүмкіндік алдық. Әрине, біз үшін үлкен тәжірибе болды, сондықтан корпорация өкілдеріне үлкен рахмет. Енді өкініштеріне жеңіліп қалғанбыз. Алдағы әлем чемпионаттарына тек сүйінші хабар таратып отырсыз. Және де әріптестер, бір нәрсені айта өтуіміз керек. Бүгінгі матч Хумо аренада өтті, 12,000 көрермен толық болды. Және де бұл матч осы әлем чемпионатындағы ең көрермен лық толы болған, және де бір командаға 90%-ға жуық жанкүйерлер болған ойын, сондықтан да рекордты орнаттық деп ойлаймын. Бүгін біздің жанкүйерлер өте көп болды, стадионның сыртында да билет таппай жүрген жандар болды, және де барлығы біздің команда бірдей финалға өтеді деп ойлады, сондықтан да өте алмай қалдық. Бірақ көрермендерге мың алғыс айту керек деп ойлаймыз. Иә, қолдауды енді эфирдің бергі жағынан біз де сезіндік. Бүкіл қазақстандықтар отырған секілді сезім қалдырды бізде. Аргентиналықтар шамалақ болды сол жерде. Енді әрине, құраманың жігіттерінің көңіл күйі жоқ екені түсінікті. Бүкіл қалай айтсақ болады, кінә деп айтуға бола ма, болмай ма? Бұл жерде біздің бапкеріміз Кака өз мойнына алды. Дегенмен енді жігіттер, мен ойымша, Есенамановтың қателігінен кейін сәл бір сынып қалған секілді болды. Сіздер сол жақта болдыңыздар, қалай ойлайсыздар осы турасында? Енді ғалымжан, өзіңіз білесіз, футзалда көп мүмкіндік бере бермейді. Оның ішінде мынау Аргентина, Бразилия, Португалия, Испания сынды командалар. Бірінші таймды алсаңыз, бізде 2-3 мүмкіндік болды. Ақжол Дарыбайдың бірде бір шығуы, Дугластың кеуіп бағанадан қайтқан добы, және де Кнауптан бір мүмкіндік болды. Сол үш мүмкіндіктің біреу-екеуін салғанымызда, екінші таймда біз арт жақта ойнап, олар алға қарай шабуыл жасайды да, бізде мүмкіндік болады деді. Сондықтан да бірінші таймда мүмкіндіктер, футболда өзі заң бар ғой, сіз салмасаңыз болды сізге салады. Сондықтан да бірінші таймда салуымыз керек еді, соны салмағаннан кейін екінші таймда тез гол жіберіп алдық. Ал одан кейін Шыңғыс Есенамановтың қатесі енді жалпы психологиялық тұрғыда біздің командамызды сындырды деп ойлауға болады, айтуға болады. Иә, енді шынымен матч былайша айтқанда бірінші тайм керемет басталды. Біз енді бірінші таймнан кейін Каканың қандай жоспары бар екенін бір түсінгендей болдық. Енді екінші таймда енді барынша Игитаны қосып шабуылдайды деп. Бірақ сол бір жүйе ғой, енді ол бір қателік барлығын басқаша теріс айналдырып жіберді. Дегенмен енді көрдіңіздер, соңына дейін күресіп 5-ші ойын шығарып гол соқтық. Алайда Аргентинада соңғы 2016 әлем чемпиондары, соңғы әлем чемпионатының финалистері оңай қарсылас емес екені көрінеді. Иә, енді сөзсіз бұл жерде әрине, менің ойымша, жігіттер жеңілсе де бүкіл қазақ елі біздің құрамамен бірге, себебі дәл осындай футбол ләззатын сыйлады десек болады. Португалиямен матчта және әлемдегі ең үздік 8 құраманың қатарында. Ал сіздерге ерекше алғыс білдіргіміз келеді, еңбектеріңізге, бізге көрерменге сыйлаған эмоция үшін. Көп рахмет, байланысқа шыққандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Рахмет әріптестер, сіздерге де аман сау болыңыздар. Бізде шаңғана үзіліс, қымбат төрім, одан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Қазаққа жат дәстүрді кімдер дәріптеп жүр? Бүгін айтамыз. Тікелей эфирде мың бір түн бағдарламасы. Ғалымжан, енді бәріміз тойтамалыққа барып тұратынымыз белгілі. Әр елдің салты басқа, иті қарағасқа демекші. Тойдың әр жерде әр түрлі өтетінін білесің ғой. Иә, әрине, бірақ дегенмен бір жалпылама бір формат бар ғой бізде. Жоқ, десе де кейбір жерлерде миға қонымсыз бір дәстүрлер болып жататынын байқаған шығарсың. Ондайды көріп жүрміз. Мысалы, жақында мынадай бір видео тарады, қымбатты көрермен, қазір экранға назар аударыңыздар. Жаңа түскен келінді жерге отырғызып, басынан ұстап, босағада иілдіріп сәлем салған видео қызыл талқыға түсті. Бұл қай жерде, қалай болды, сол жағы енді түсініксіздеу. Иә, енді осындай мәндегі видеолар ара тұра шығып тұратыны түсінікті. Енді мұндай салт бар ма? Бұл қайдан шыққан? Осын талқылау үшін студиямызға айтыскер ақын, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Аманжол Әлтайды шақырдық. Аманжол мырза, енді мына бір видеоны көрген боларсыз, бұл туралы не айтасыз? Бұндай дәстүрді көріп пе едіңіз бұрын соңды? Жалпы бірінші мынадан бастайын. Қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан, сүзгіден өткен, ұлттың ұлық болмысын айшықтайтын салт дәстүрлер ол ұлттың жаны. Жалпы ұлт сақталу үшін ең маңызды екі құндылық керек. Ол ұлттың тілі, біз сөйлеп отырған.
екінші салт дәстүрі. Егер осы екі құндылығымыздан айырылса, ол ұлт ретінде жойылады. Енді біздің ғасырлар бойы өмір сүру ережеміз десек болады. Ұлттық танымымыз, эстетикалық талғамымыз, отбасы тәрбиесі, баланы тәрбиелеу үлгісі осының барлығы жалпы салт дәстүрге сүйене отырып қалыптасады. Енді жаңа ғана экраннан көрген, бұл әгі мынаны естен шығармауымыз керек. Біз ғасырлар бойы неден сүзгіден өткен, таразыланған ұлттық талғамның биік деңгейіне сай салт дәстүрменен мына қазіргі қоғамда, қазіргі заманда шығып жатқан бейәдеп өрескел қылықтарды шатастырып алмауымыз керек. Бұндай өрескел қылықтар неден туындайды? Ол, яғни біздің өзіміздің төл маңызды салт дәстүрімізді тол білмегендіктен туындайды. Әгі мақалшы дегенге сақалын бояпты дегендей, өкінішке қарай қазір бұндай өрескел қылықтар, талғамсыз осындай бейәдеп адамды жиіркендіретін, хакім Абайша айтқан кезде нәфрәтлі, көңіл суытатын осындай өрескел қылықтар көбейіп бара жатыр. Бұл надандықтың белгісі былайша айтқан кезде. Қай заманда қазақ өзінің жаңағы үлпілдетіп, босаға аттатып, әулетіне келген келінді жеркесінен ұстап, жерге жаңағындай маңдайын тигізіп еді. Ол қазақтың бұрынғы соңды қылымнан бергі өмір сүру тәжірибесінде ешқашан болған емес. Өкінішке қарай кейде біз әттеген айдаймыз, мына тойларда көбінесе кейбір тамадалардың да, мысалы үшін, ойдан құрастырып, ойдан тауып, осындай бір неше түрлі шоу жасайым деп, әгі осындай былықтырып алатын іс қимылдары өте жиі кездесіп жатады. Содан оны керетті, екінші бір ақымақ оны көріп алып, ол қайталайды. Сондықтан бұндай өрескел қателіктерге біз жол бермеуіміз керек. Қазақ қызды аялаған, келінді аялаған, тіпті қазақ, мысалы үшін, қызым саған айтам, келінім сен тыңда дейді. Ана келінің жеркесінен ұстап, оны еңкейтпек түгілі, келініне тікелей бір жаңағындай көңіліне тиетін сөз айтудан өзін тыйған. Мына қызына айтып отырып, сол келіні содан сабақ алсын деп, кәдімгідей сондай бір үлкен дипломатиялық қарым-қатынасты қалыптастыра білген халықпыз. Сондықтан да ол мына көрген адам шошынатындай осындай әрекеттер болмау үшін енді осыдан мынадай сұрақ туындайды. Осындай әгі бұл мына егін алқабына шыққан арам шөп секілді ғой. Бір қауласа ол пәле көбейіп кете береді ғой. Арам шөптер көбейіп кеткен жоқ па қазір? Тым көбейіп кетті өкінішке қарай. Енді не істемек керек? Мен соған керек. Ол үшін осындай жаңағы қоғамды адастыратын, шатастыратын, әсіресе жас буындарды әртүрлі осындай бір теріс әрекеттерге баруына жаңағында итермелейтін осындай бір адамның шошындыратын осындай теріс қылықтар көбейіп кетпес үшін меніңше бала кезінен бастап қазақтың салт дәстүрінің нағыз маңызды салт дәстүрдің уызын емізіп өсіру керек. Білмеген адам ол қадымгүндей әрбір жаңағындай өрескел көріністердің бәрін қызықтай береді. Ал егер ол бала кезінен бастап, бесігінен бастап қазақтың нағыз салт дәстүрін бойына сіңіріп өсетін болса, оның таразылау, сүзгіден өткізу бойындағы иммунитеті қалыптасады. Одан кейін ол ондайға елтімейді, оның қатекендігін біледі. Сондықтан да мен ойлайым, балабақшадан бастап осыны тәрбиелеу керек. Екіншіден, мына біздің ғалымдарымыз осы қазақтың ұлттық салт дәстүрін оқытатын пәннің методологиясын дайындау керек. Мен ұсынған болар едім, біз мектеп қабырғасында осы салт дәстүрді қазақтың рухани ұлттық құндылықтарын жаңағы танытатын бір пән енгізуіміз керек. Аманжол Мырза, мына сөзіңізді бөлейін деп едім. Сіз айтқан мына методологияңыз маған ұнап тұр, өйткені бізде мысалы оңтүстікте, батыста және шығыста мүлдем әртүрлі етіп салт өткізіп жатады. Және әрқайсының өзінің бір-біріне айтатын назы бар. Бізде оңтүстікте былай жасайды, солтүстікте былай деп. Бәрін бірге ортақ қып жинап, бір методология жасау керек деп ойлаймын. Осыған келе жатырмын. Яғни біздің бүгін жаңағы
ғалымдарымызды, этнографтарымызды, тарихшыларымызды, әдебиетшілерімізді осы жалпы салт дәстүрді осы ғылыми салада зерттейтін, зерделейтін жаңағы оған қосалқы зиялы қауым өкілдері, ақын жазушылардан да осының барлығын зерттеп жүрген жаңағы барлығының басын қосып бір жұмыс тобын қалыптастырып құру керек. Содан кейін оларға нақты мемлекеттік деңгейде негізгі тапсырма берілу керек. Содан кейін олар біз ортақ жаңағы сіз айтқандай мынау батыста былай, шығыста былай, солтүстікте былай деген секілді осы әгі салт дәстүрдің негізгі бір ұлтқа өнеге болатын классикалық үлгілерін қалыптастыруымыз керек. Ортақ. Негізі былай, мына жақта былай жасайды, мына жақта былай жасайды. Соның бір ортақ бір ұлттық сипат алатын. Тіпті кейбір керек десеңіз, бір өңірде жақсы серпін алған, бірақ ұлттық сипатқа әлі енбей жатқан керемет дәстүрлеріміз бар. Соларға бір ұлттық сипат беріп, мысалы үшін мен бір ғана мысал айтайын. Қазақтың келіннің сәлем салу дәстүрі. Қараңыздаршы, қазақта келіннің сәлем салу дәстүрі мына батыс өңірлерінде, мына Қызылорда жақта, оңтүстік жақта жақсы дамыған. Ал енді біздің мына солтүстік өңірлерде бұл ұмытылып кеткен. Қазір бүгінгі таңда бұл күнделікті өмірлік жаңағы қолданыста жоқ. Ал оның жаңағы пайдасы неде? Мысалы үшін бір әулеттің келіні үйге келген өзінің қайнатасынан бастап қайнағаларына үлкендеріне сәлем салса, үйге келген үлкен кісілердің барлығына сәлем салса, ол батасын алады. Ал қырықтың айтылған сол батаның бірі жаңа періштенің құлағына шалынады дейді. Сонда сол ол бата келінің өзіне ғана берілмейді ғой. Өлкенің өссін, ұрпағың көп болсын, сол әулетке беріліп ататын бата. Ал енді бұның теріс жаңағы осының сақталмауының теріс қыры неде? Мысалы үшін біздің солтүстігіміз кейде бір көзге жаңағы өрескел көрініп жататын мысалы үшін келіндер тарапынан қимылдар мысалы үшін қайнаталарымен бетінен сүйісіп жатады, құшақтасып жатады, тіпті енді құдай кешірсін жаңа стақан қағысып жататындар бар. Ал енді бұл жаңағы біздің ұлттық мына немізді тамырымызға жаңағы балта шабатын осындай бір теріс әрекеттер. Теріс әрекет демекші. Сөзіңіз аузында қараңызшы, ағатай, расымен деп пайдалы нәрсе насихаттау керек секілді. Пайдалысын. Көрісу. Бастапқыда батыста ғана болды ғой негізі. Қазір енді қазақстандық республикалық деңгейде наурыздың алдында тойлайтынымыз бар. Вот, көрдіңіз бе? Біз енді көрісу жаңағы амал мерекесіндей көрісу күнін біз жалпы ұлттық сипат беріп, соған мән беріп қазір Қазақстанның әгі Алтайдан Атырауға дейінгі бүкіл аймағымызда, төрт құбыламызда осы бүкіл барша Қазақстан халқы осындықан жаңағы бір ұлттық өзінің бір сипатына ие болып қабылдады. Енді екінші осы келіннің сәлем салуында дәл осы секілді бір ұлттық деңгейге көтеру керек деп ойлаймын. Осындай бір маңызды дәстүрлер бар, маңызды салт дәстүрлеріміз бар. Ал енді ең бастысы осыны біз әсіресе жастардың санасына сіңіріп осыны жаңағы үйретуіміз керек. Салт дәстүрменен кейбір ақымақтардың шығарған жаңағындай өрескел әртүрлі жаңағындай іс әрекеттерін, қимылдарын соның арасын ара жігін. Енді Аманұлы Мырза, қараңызшы, осы ретте жастар қайда отыр? Әлеуметтік желіде отырады. TikTok, Instagram-да таратады. Небір өрескел видео. Мысалы, мына бір видеоға назар аударыңызшы, біз көріп шошып кеттік негізі. Бұндай да бар ма деп. Мына қараңыз. Келіннің бетін ашты. Және аузына кәмпит салып, келініне асатып жатыр. Өз аузымен асатып жатыр деп айтайықшы. Этнограф Болат Бопайұлы айтты, қазақта мұндай салт жоқ дейді. Қазақта менде енді этнографиясын қазақтың салт дәстүрі жөнінде бір адамдай оқыған зерттеген адаммын ғой. Арғы бергі тарихымызда бұндай болған емес. Бұл қазіргі біреулердің тауып алғаны енді менің оның үстіне жүрегімізге одан сайын қатты бататыны, бұны жасап тұрған бір жастар емес, ақ жаулықты анамыз, әжеміз осыған жасап тұр. Әрине енді маңайындағы балалар шағалары біреулер осылай жаса деп сол ана мүмкін тамада осыған мәжбүрледі ме екен, оның ішкі несін білмейміз, себебін. Бірақ бұл
өлге үлгі өнеге алатын. Тамада да өлер жерін біледі ғой аға ол жерде. Өздері бір, иә, өздері бір ұсыныс басы. Енді аға қараңызшы, біздің тарапымызда мынадай ұсыныс. Иә, бір методология құру керек, оқыту керек балалар дегенмен жастар жағын, балалар жағын, енді әлеуметтік желі дамыған заманда бір содан кейін насихаттау роликтер, видеороликтер жіберу керек. Мен осыны айтқым келіп отыр. Мына бізде әлеуметтік желіні жаңа айттыңыз ғой, әлеуметтік желіде осының сырын ашатын, мән мағынасын түсіндіретін қазақша контенттер жоқтың қасы. Бізде контент мейкерлер жетіспейді ғой сонда. Дұрыс айтасыз. Ол үшін осыған кәдімгі бұл ұсақ нәрсе деп қарауға болмайды. Бұл мемлекеттік тұрғыда мән беретін дүние. Бұл ұлттың білетін дүние. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл үйткен ұлттың болашағы, ұлттың келешегі. Сондықтан да әгі қазақша контенттерді дұрыстап жолға қойып, соған қаржы бөліп, осыған соны молайтып, жастарға ұсына білетін болсақ, олар сонда ғана жаңа арасын ажыратады. Сонда ғана жаңағындай осындай бір теріс жаңағы көріністерге, теріс осындай әрекеттерге елтімейді, соңынан ермейді сонда ғана. Сондықтан да бұның тіпті мен айтқан болар едім жалпы, біз алдағы уақытта осының жаңағы методологиясын жасап, дұрыс бір концепциясын қалыптастыратын болсақ, одан кейін сол жаңағындай теріс осындай әрекеттерге тыйым салу керек деп ойлаймын. Жаңағы тыйым салу керек. Өйткені ол әгі кейде бір қатты тәртіп болмаса, ол тыйылудың өзі қиындау болады. Қиындау болады. Мысал үшін біз кезінде осы кеңес үкіметінің кезінде теріс қырынан қарап, теріс қырынан оқытып кетті ғой. Мысал үшін қазақ соның барлығын кей кезде бір қатты тыйымменен тыйып отырған. Сол кезде ол тыйылған. Ал бүгінгі күнде әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ. Мысал үшін осы мына депутат ретінде мен өткен жылы депутаттық сауал жолдадым ғой. Мына TikTok-ты жас балаларға қолдануға қалыптасып болғанша атасы анасының рұқсатынсыз пайдалануға жаңағын тыйым салайық деп. Сонда шуларды жаңағы жан жақтан. Өзіңіз ойлаңызшы, қазір әке шешесі таңертең кетеді, оның қасындағы бүкіл санасын ұлайтын қолындағы TikTok неше түрлі смартфон. Әке шешесі шаршап, шалдығып жұмыстан келгенде анау жаңағы анау әбден неше түрлі балықтың барлығын көріп, ананың бүкіл санасы уланып, кешке қарай бала көзі тұманданып отырады. Ол бала қалай ұлттың өзін жаңағы емет одан кейін. Бұрын қалай болды? Балалар әжесінің қасында отырып алып, атасының дізесіне басын сүйеп алып, бүкіл қисса дастандарды, жырларды. Солай өстік қой. Бәріміз солай өстік, Аманжол мырза. Енді келесі әңгімеге тұздық болып тұр, негізі айтқаныңыз. Ой пікіріңізге, дәстүр туралы айтқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді менің ойымша біраз көрермен түсінді, және өзгелерге жеткізеді деген ойдамыз. Сіздің айтқан... Осы салт дәстүр дегеннен кейін келдім. Сондықтан осы салт дәстүрді айта беруіміз керек, түсіндіре беруіміз керек. Онымен қарсы күресу, жаңа салт дәстүрге қарсы теріс әрекеттерге күресуіміз керек. Жол бермеуіміз керек. Сіздің жаңа айтқан сөзіңізде дұрыс, бірақ тыйым салудан гөрі біз насихатты көбірек жүргізуіміз керек деп ойлаймын. Уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Және сіздің айтқан тақырыбымызды ары қарай жалғастырамыз. Ішкі істер министрлігі балалар арасында тараған қауіпті ойынға қатысты дабыл қақты. Ата-аналар нені ескеру керек? Ойыннан опық жеп қалмаудың амалы қандай? Мамандар тарқатады. Қымбатты көрермен, дәл осы сұрақтарға жауап беру үшін студияға қонақтарымыз шақырайық. Психолог Алтыншаш Матаева және кибер қауіпсіздік маманы Қозыке Сатыбалдыны студиямызға шақырамыз. Төрлетіңіздер. Қош келіпсіздер.
бүгінгі енді тақырыпты біз бірнеше рет осы тақырыпты мән-жайын ашып сөйлесуге тырыстық. Сізге дейін де келген қонақтар болды. Басқа күндері біз бұл туралы көп айтып жаттық. Өйткені дәл қазір біздің еліміздегі ең өзекті тақырыптардың бірі. Осы орайда сізге сұрақты сізден бастайын. Негізі балалар арасында енді түрлі ойындар тарап жатыр. Осылардың барлығына шектеу қою қаншалықты мүмкін? Онлайн ойындар лақтырады. Онлайн ойындар туралы. Енді бірінші біз мынаны түсініп алуымыз керек та, бұл интернет жалпы онлайн кеңістік ол кәдімгі реалымыздан өте бөлек нәрсе. Ол жерде бірдемеден қашып кету, бірдемеден қорғану деген ол өте қиын мәселе. Соны алдымен түсініп алуымыз керек. Ол кез келген ойынға жаңағы нақты шектеу қоюға болады, бірақ ол жерде көптеген адамдардың көптеген немесе мемлекеттік деңгейде кірісуі керек. Ол бір ғана мемлекет емес, үлкен бүкіл әлемдік деңгейде кірісуі керек. А енді ол жерде бұл мәселе өте қиын. Өйткені жаңағы әр елдің заңы басқа дейді. Біздегі жаңағы бизнесті қолдау заңы басқа болатын болса, басқа мемлекеттерде басқаша болады. Сол себепті екі жақта сәйкес келмей, бұл мәселе бойынша көбінесе бас ауыртқылары келмейді. Яғни қазір балаларда мысалы ата-ана бақылау деген режим бар, иә. Біз соны қойып қойғанымен кейбір балалар одан айналып өтіп ойынды бәрібір жүктеп алады екен. Иә, вот енді келесі мәселе, біз мемлекеттік деңгейде осыған тиім сала алмай жатқан болатын болсақ, онда ол екінші мәселе жаңа ата-аналар тарапынан жаңа балдарды қадағалау, ата-аналардың өз арнайы осыларға арналған бағдарламалар бар. Ол айына 1500 теңге, 3000 теңге, 2000 теңге сол осы айналады. Бір баланы сіз толығымен өзінің мобильді телефонымен не істеп отқанын барлығын қадағалап отыра аласыз. Қандай сайттарға кіріп жатыр, жаңағы қандай ойындарды өзіне жүктеп жатыр, қанша уақытын қандай әлеуметтік желіде өткізіп жатыр, осының барлығын толық қадағалай аласыз. Одан бөлек оның баланың қай жерде жүргенін, мектептен шыққаннан кейін жаңағы аялдамаға келді ма, одан кейін үйге жетті ма, соның барлығын сіз онлайн режимде қарап отыра аласыз. Ондай бағдарламалар бар. Ондай бағдарламалар ойланып табылып қойған. Қазірдің өзінде біздің мобильді оператордың өздерінде бар. Киселде, Билайнда, барлығында бар. Негізі бірақ көбісі ата-аналар соны білмейді. Ол өте керемет. Енді біз осы ретте қымбатты көрермен бағдарламалардың атауларын мың бір түннің инстаграм парақшасына жариялайық. Міндетті түрде жүктеңіздер. Алтыншы ашқан қараңызшы осы ретте. Иә, онлайн ойын деп жатамыз, онлайн ойынға жауып жатамыз. Түрлі кешегі әкесі мен баласының сөйлескен видеосы тарап кетті осы онлайн ойындарға қатысты. Дегенмен сіздің әріптестеріңіз айтып жатады, онлайн ойынға тәуелділік ол үйдегі атмосферадан басталады. Онлайн ойындарда берілген тапсырманы орындамауы ол балалардың үйдегі мұқтаждығына байланысты дейді. Осы турасында сіздің пікіріңіз қандай? Жалпы енді көптеген психологтардың пікірі бұл махаббаты жетіспейді дейді, ата-анасын демеуі жетпейді дейді. Әрине оның бұл сөздерінің барлығы орынды, бірақ та мынаған назар аудару керек. Жалпы баланың қызығушылығы бұл негізгі қажеттілік. Яғни бала дүниеге келісімен қызығушылық қажеттілік. Тамақ ретінде, қауіпсіздік деген қажеттілік ретінде саналады ғой. Қызығушылық та баланың бойында бар. Есіңізде болса, барлығымыз білетін шығармыз, сәби бұл бір қызыл ойыншық, сары ойыншыққа соған ұмтылады, аузына салғысы келеді. Бұл қызығушылық, негізгі қызығушылық. Мәселе бұл жерде сол қызығушылық қажеттілікті қалай дамытады, қалыптасады ары қарай. Өйткені бұл жерде әрине біздің ата-анамыз, көбінесе ата-анамыз, немесе тек қана жалғыз басты аналарды алса, жалғыз басты әкелерді алса, бұлар дейтін енді материалдық тұрғысынан баланы қамтамасыз етумен жүр. И баланың қызығушылығын осы жерде қалайша қамтамасыз етеді, олар бұл жерде педагогикалық білімі де жоқ, психологиялық білімі де жоқ, және де олар бұл нәрселерді білмеуге тиісті. Білмейді. Және де бұл жерде айтқым келеді, білмеуге тиісті де. Өйткені мен үкіметтің арқасында психологияға үйрендім, оқыдым. Дәрігер өзінің міндетіне
үкіметтің ақшасына оқыды, институтты бітірді, өзінің жұмысын атқарып жатыр. Енді сұрақ, әрбір атана біреу полицейский, біреу сантехник деп айтайын, иә? Әртүрлі, әрқайсысы өзінің қолынан келгенше өзінің ісін үйренгенін жүзеге асырып жатыр. Толық қанда міне қазір сіздер де жүрсіз, мына жерде де балаларыңыз үйде. Сонда балаға мынау болмайды, мынау болады. Атанан қандай адам? Атанан мемлекет үшін жұмыс істеп жатыр. Осылайша, мынау дұрыс, мынау керек, мынау керек емес. Балам, қыз балам, ер балам, болашағың қандай болады? Деп кім қалыптастыру керек деген сұрақ. Өткені бұл жерде мен көп тыңдап келе жатырмын. Бала гаджетке тәуелділікті, тәуелділікке салынуы, тәуелді болуы, иә? Кім кінәлі? Кім жауапты? Ата-ана жауапкершілікті ата-анаға іледі. Ал ата-анадан кейбіреулері мұғалімдерге іліп жатады. Осы жерде сіз психолог ретінде қалай ойлайсыз? Бала бұл жерде доп болып кетті. Ешкімде жауапкершілікті алғысы келмейді. Баланың болашағы үшін. Ал негізіне бұл бір жұмыс. Кешенді жұмыс. Екі жақтан да болу керек. Екі жақтан болу керек. Түсінікті. Бұл жерде екі ортаға түсетін әрине психолог, бірақ та психологтың да қолы тимей жатады. Енді бұл жерде қараңызшы, иә, мәселе бар, иә, проблема бар, балалар гаджетке байланып қалды, балалар үлкендер гаджетке байланып қалды, оны мойындау керек. Енді ол мәселені жаңағы, білмеймін бір, тарап кеткен видеолардағыдай агрессивті түрде емес, мен ойымша енді агрессивті түрде емес, қалайтсақ болады, реттеп дұрыс, ол балаға психикасына бір әсер етпейтіндей қылып қалай гаджеттен көңілді бөлдіруге болады? Құндылық. Құндылықты қалыптастыру. Бізде өкінішке орай жалпы тәрбиелеу процесі балаға білім беру, тәрбиелеу тағы да бір әртүрлі процестер тыйым салумен шеттелді. Болмайды, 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 ойынға да болмайды. Кешіріңіздер, біз баланы қасық пен вилканы ұстауға да, шаңғышты ұстауға да үйретеміз. Ойында балаға кейде керек бұл ойында. Әр бір ойлау қабілетіне, дамылына бұл да қажетті нәрсе. Тек бұл жерде айту, түсіндіру. Балаға мынау керек емес ойын, бала мына қараш, екеуміз отырай. Немесе керек. Яғни сіз айтпағыңыз, бірге бір ойынды жүктеп алып, ойнап көріп, мынаға ойнауға болады, мынаны ойнауға болмайды дегендей бөлісу керек қой баламен. Баланың қызығушылығын бірінші байқау. Білу керек, иә? Неге қызығады? Неге қызығады? Бізде мына жерде тыйым салынады. Бұл, яғни қай-қай жағынан бізде тыйым салынады, ал баланың қызығушылығы басында айтқанын бұл дейтін табиғи қажеттілік. Ол білу керек, білгісі келеді. Мына жақтан тыйым салынғасын жерде бұның қызығушылығы басқа жағынан шығады. Сондықтан бұл гаджет жағынан шығады. Енді бұл жерде қараңызшы, Қозыке мырза, мысалы қызығушылық тудыратын кейбір ойындарда жас шектеуі бар. 16, 17 жас, 14 жас, бірақ оны 8 жастағы, 7 жастағы балалар ойнап жатады. Бастапқыда дисклеймер жариялайды, бұл ойыннан андай-андай деп әртүрлі ескертулер жазылады. Бірақ оны бала жүктейді, оны ойнайды. Осымен күресуге бола ма енді? IT маманды ретінде айтыңызшы. Бұл жерде қалай жасайды? Сіз кез келген ойын жүктеп алатын App Store болсын, Play Market болсын, сол жерге тіркелу үшін бірінші кезекте сіз электронды почта ашасыз. Электронды почта плюс 4. 4 жасынан бастап балаға аша беруге рұқсат береді. Енді сіз сол электронды почта арқылы Play Market жаңа нелерге тіркелесіз, App Store-ға немесе Play Market-ке тіркелген уақытта сіз ана жерде келесі қадамды сіздің өзіңіздің жасыңызды жаңа сіз электронды почта ашқан уақытта жасым 17-ден немесе 18-ден деп көрсете бересіз, ол жерде не жоқ. Жаңа Play Market-те оны қабылдау алады сізді, яғни сіздің жасыңыз 17 жастан 18 жастан асқан сізге ол ойын болады деп. Сондай бір өтіп кету жолдары бар да. Сонда сіздің айтпағыңыз, ата-ана өзінің поштасынан емес балаға арнайы пошта ашып солай ғана ойын жүктеу керек деп ойлайсыз ба? Баланың жасы нешеде екенін көрсетіп отыр. Иә, баланың жасы нешеде екенін. Ол жерде енді былай түсіну керек қой. Бір белгілі бір деңгейде андай шектеу жоқ та. Иә, ол оларға жаңағы ойындар шығарып отқан адамдарға, ойын емес, тек қана бүкіл мобильді қосымшалар шығарып отқан адамдарға олардың өздерінің жаңағы тауарларының өткені.
маңызды да. Яғни кибер қауіпсіздік ол ата-ананың жауапкершілігі айналып келгенде. Нақты тек қана ата-ананың жауапкершілігі деп айтуға келмейді. Бұл жаңа да айтып өттік, комплексті жұмыс бұл жерде өзі. Біздің кезімізде, біздің жас кезімізде де ондай ойындар болды. Бізде ойнадық кішкентай кезімізде, Counter-Strike болсын, GTA ойындарын болсын, ол жерде де жаңа адам өлтіру деген сияқты нелер болды. Бірақ қазіргі уақыттағыдай ақпарат болған жоқ ол уақытта бізде. Бір сол жаңа картаның деңгейінде ғана біз өстік та. Ал қазірде ақпарат көп, ойын көп, оның ішіндегі сонымен қатар оның ішінде олар бір-бірімен чатпен алмасып әңгімелесе алады, бір-бірін және өзінен үлкен мысалы ересек 18 плюс жас үлкен кісілермен де араласып отыра береді екен балалар. Сол бар. Енді қараңыз, ол уақытта жаңағы балдар ойындарды жүктеп алып ойнағаннан кейін жаңағы ата-ана қазіргі енді болып жатқан нәрсеге нақты тіке көзбен қарай білу керек та. Ата-ана кінәлісің деп, ата-ананың қазір ата-ана түгіл ақпарат қауіпсіздік саласында жүрген менің өзім бір тенденциялардан қалып қоямын да кейде. Мен білмей жатам. Ал ол ақпараттық технологияға қатысы жоқ ата-ананың ол осыны істе, сен балаға үйрет деп айтуы ол кішкене қазір балаларымыз бізден көбірек біледі қазір, мойындау керек. Оны енді расымен де бұл мәселені біз бірнеше тақырып қозғап жатырмыз, бүгінде айтып жатырмыз, кешенді түрде қарау керек. Қымбатты көрермен, біз міндетті түрде қосымшаларды жазамыз, бақылауға болатын түрлі дүниелерді. Алтын шашқанымды өте дұрыс айтып отыр негізі. Кешенді түрде қарау керек. Ешқашан бір жақ кінәлі емес. Барынша уақыт бөлуге тырысыңыздар қымбатты көрермен. Агрессивті түрде көрсетпеңіздер. Менің ойымша сіз барынша уақыт бөлсеңіз, махаббат бөлсеңіз, балаға негізі онда ойындар керекте болмай қалуы мүмкін. Уақыт бөліп бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Менің ойымша бұл бір деген кәдімгідей кешенді жұмыс, мектеп, ата-ана және қоғам барлығы бірге балалардың қауіпсіздігін жасауға тырысу керек. Көп-көп рахмет. Рахмет. Төлейтіңіздер. Алматыда әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бақтияр Тайлақбаев кімге өкпелеп жүр? Әншілерді басқарып жүрген өнер иесі неліктен ән әлемінен алыстап кетті? Сыр сұхбатты өткізіп алмаңыздар.
жақсы, сөзіңе сүйсінемін, балды тәтті. Ерлердің ағасы бар, жағасы бар, алдыңда ағаң болған, алдыңда ағаң болған, қандай жақсы. Қонағы әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бақтияр Тайлақбаев. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалай сағат? Қал жағдайыңыз қалай? Кеш жарық, түн жарық. Амансыз ба? Аманбыз, бармыз. Сізді көрмегелі біраз болды. Көрермен де сағынып қалды. Бір адам баласында бір жақсы бір қасиет бар ғой, сағындырып сағындырып. Оны керек шығар. Сөйтіп сағындырып сағындырып келіп отырмыз. Біріншіден рахмет мінбір түн хабарға шақырғаныңызға. Жаңа осы хабардың алдында қарындастар сұрақ қойды, неге көрінбей кеттіңіз, неге телевизордан шықпайсыз деп. Енді ол мен ылғи айтамын, маған байланысы емес енді. Телевидение айтасыз, СМИ журналистер шақырмайды ма? Бірақ енді енді адам баласы өмірде бір өзі баспалдақтар болады ғой. Жас кезі, сахналық шеберлігі, сосын оны сахналық даналығы. Енді қазір мен енді кезім өнерде жүргеннен кейін осы өнерде көп білгенімді, көргенімді сол өнер саласында мәдени қызметкер болып. Алматы әуендерінде сіз директордың орынбасарысыз қазір. Шығармашылық жағынан, иә, Гүлдерді ансамбль директор болып, осы Казнуи, Айман Қожабекті мұғалім, аға мұғалім болдым. Қызыларда да мәдениет басқармасын басқардым бір кездерде. Енді әйтеуір жан жақты болып қызмет жасап жатырмыз. Енді көргендігі, білгендігі осы елге салып, қызмет жасап, мен ойлаймын, әр азаматтың парызы деп сол. Енді өнер саласында жүргеніңізге 40 жылдан асты. Мына жерде сіздің видео кадрларыңыз кетіп жатыр, әдемі, әртүрлі архивтерден. Енді 40 жылдан асқаннан кейін есеп беру концерті ойда бар ма? Бар, енді шамалы енді қызмет мемлекеттік квази мемлекеттік сектор дейді ғой. Қызмет жасағаннан кейін енді мына жақсы концерт жасау үшін оны 5000 теңгеге жасалмайды. Оған қаржы керек. Енді мені көптен бері шамалы енді үкіметтік қызметкер болғаннан кейін тойларда шықпаймын. Жеке концерттің осындай жайында жинақы бір неде қоржы сияқты бір ондай нем жоқты, бір көмек керек. Енді Құда қаласа енді ол бар, ойлаймын да біздің Алматы қаласының мәдениет басқармасы әкімдігі қолдайтын шығар. Әрине өзім енді республика сарайында қызмет жасап жатырмын ғой. Бізде негізі Алматы әуендерді 600-ден астам ұжым. Қазақстанда енді жалпы айтқанда ең үлкен ұжым осы концерттік бірлестік ішінде. Енді күлігі өткені республика сарайы бар, ол ішінде техника бар, ана контролері бар, енді электрика бар. Қолыңызда тұрған ғой бар. Енді қолда тұрғанда енді мен әр адам өзі қызметтің орны бар ғой. Мен бәріне қылып үйтіңдер бүйтіңдер деп айта алмаймын. Ол ондай тәртіпке заңға жатпайды. Дұрыс айтасыз. Енді құлақтарына алтын сырға мәдениет басқармасы, әкімдік 40 жыл ағамыз сахнада өнерге қызмет етіп жүр. Енді жаңа сөзіңіздің басыңызда айтып қалдыңыз басында.
телевизия шақырмайды, телевидение шақырмайды, содан да көрінбейтін шығарым бәлкім деп. Телевизия саласына, көрерменге ренішіңіз бар ма негіз, іздеме кетті деп? Жоқ, ондай реніші жоқ. Өйткені мен енді үйде жай ғана отырып, қашан маған әкелет, маған берет, өзі еңбек жасамасаң, ол ешкім әкелмейді ол ешкім. Мен енді айтып отырмын, қызмет темін, күн-түнді өзім жалпы үйде бос отырып жатқан жоқпын. Әйтсе өзімді білімді, өзі көре шеберлігімді осы қызметке салып жатыр. Енді әншілік, енді халық мені әнші ретінде таниды. Әрине, бірінші кезекте. Енді ол мен өзім Алланың берген ақ жолым, одан Аллаға мында шүкір рахмет. Өйткені енді шын айтқанда адам өзіне өзін біледі ғой. Мына әнші ретінде қолына көп нәрсе келеді. Шеберлік жағынан да, дауыс жағынан да, оны халықта да біледі. Әрине, соны арасында көбірек, мысалы енді Алматы қаласында бізде енді концерттер болады. Мен директор орынбасарым кабинетте отырып, жайығына мен өзім қосылып, сол концертке өзім қатысамын. Жеретінде шығамын. Оған кейде жаға мен ренжіп, мен қайта-қайта шығам, оған маған айлық төлеп отқан жоқ қой деп қалжындайды. Бірақ ол енді жай ол қалжын әңгіме, бірақ кеше ғана осы Алматы қаласында Алматы мерекелік күндер болды. Үлкен шаралар, үлкен біздің мәдениет, әкімшілік, үлкен көп мықты концертті ұйымдастырды. Соның біреуі, проекттің біреуі айтыр, өзімнің идеям болды деп айтуға болады, көптен бері айтып жүрген бір концерт оркестрімен. Өйткені бізде эстрада симфониялық оркестрі бар. Алматыда Александр Беляков жетекші, ал симфони джаз дейді. Ол мен ойымша ол Қазақстанда ең үздік, ең керемет эстрада симфония оркестрі. Өте дәрежесі жоғары. Сол бірге ән шырқадыңыз. Сол оркестрмен айтқан әнші ол армандайды. Көп әншілер оны армандайды. Соны біз ұйымдастырдық Алматы әуендерінің әншілерімен. Өзімде шығып бірнеше 5-6 әндерді орындадым. Итальян тілінде, қазақ тілінде, сонда орыс тілінде, Карл Готты мысалы, сонда әндерді, оркестрмен айтылатын әндер ғой енді репертуар. Сол концерт мына әкімшілікке де, мәдениет басқармасына, халыққа да өте ұнады. Сол айтты, мына концертті өте керемет шықты бұл. Осы концертті орталық алаңда қою керек еді. Біз президент паркті қойдық. Енді шамалы бір ұйымдастыру моменттері болды, дұрыс емес. Бірақ енді келесі қоясыздар міндетті түрде. Сонда өздері баға берді. Мен енді айтып жатырмын, халық әбден шаршады қазір мына пластмас музыкадан. Енді бақтияр фонограмма, үлкен концерттерді шығады, жұлдыздар кірең уже белгілі. Мына тір концертті әнші орын, музыкантты орнаған айырмашылығы неде білесіздер ме? Бұл мына ғылымда сондай бір термині эмоционалдық телепатия. Мысалы көрерменді концертте тұрып көре ме, отырып көре ме, тірі оркестр ойнап тұрғанда, тірі дауыспен айтқанда, ол мына энергетика бірге қосылып кетеді. Өйткені сол кезде мына көрермен мысалы әншіге қарай, мына жерде нотаны жетсе дұрыс, ох жақсы деп кәдімгі ол кірісіп кетеді. Өзі байқамай, өзі кірісіп кетеді. Әрине, бұл ғажап дүние. Фонограм болса, ол мына құлаққа кіреді, мына құлаққа шығады. Ол же білет уже ол. Бақтияр, енді қараңызшы, керемет дүние айтып жатырсыз. Енді 40 жылға бір шолу жасап өтейік кішігірім. Қазір LED экранда бірнеше суреттер көрсетеміз. Және бұл суреттің мысалы сізге қандай қатысы бар? Соны айтуыңыз керек бізге. Және көрерменге. Бұл енді ол өзімізге көрсетеміз. Сізге қатысы, сізге байланысы. Тойдағы сұрақтар емес қой. Сізге байланысы. Оқтай жоқ. Сонымен? Роза Тажибаев, Роза апамыз. Бұл менім өмірде бір ұстаздардың біреуі болған. Ең алғашқы 86 жылыма мені шақырған Роза апамыз. Төлеген Мұхамеджан ағамыз таныстырып, осы баланы мен шақыршы маған деп. Сосын ол өзінің ұжымы коллективі болды, өзі тұр ансамблі болды, өзі концерттер шығатын жаға. Енді осы Ресей мемлекеттерді, шетелдерге де, Қазақстан бойынша. Сол кезде қасында коллективінің бір әнші болған жоқ, эстрада. Тек қана өзі орындайды. Қасында конференция болатын,
или жа домрашы сол түрде стилде. А бирок анчы болгон жок. Сиз алгач солист болгон. Алганчы касында сол апамызды бирге басында мен чыгып айтатын. Сосын Роза апамыз. А мен энди разогрев сыякты дедим го эң басында кыздырыш. Сөйтүп сол апамыздын мен бираз мектебин өттүм. Тамаша. Тамаша. Келесиге көңүл бөлөм. Мага көп акылдар да айтты, өмүрлүктү, көз карасын айтты. Бактияр деди, анчы деген ол гүл сыякты. Ол жан жакты оган жагдай жасап турду. Одан сайын ол өзүн бууун берет деп айтам. Бактиярыңызды ал, мына киси ким? А бул Джордж Бенсон, менин бир сүйүктү композитор, әнші, музыканттан біреу. Бұл кісінің әндерін білесіз, айтады екенсіз. If I have to live my life without you need me, the days it will be empty, the night would seem so long. With you I see forever, oh, so clearly, the days in my life are before, but you never felt this strong. The dreams I only we once know, they take us where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my life for you. You honey, now my love, how much I love you. White thing you can be sure, I never less for more than your life. Nothing's gonna change my life for you. You honey, now my love, how much I love you. We ultimate has my heart, love you, but nothing's gonna change my life for you. Тамаша. Браво. Nothing's gonna change my life for you. Менің махаббатымды бұл өмірде ештеңке өзгертпейді деп. Па, шіркін, керем. Тек қана осы махаббатқа сенемін. Айтпақшы, білуімізше, сіз бірнеше тілді білесіз ғой. Ағылшын тілін білесіз, иә? Оны мен қатты мақтанбай, енді ағылшын тілін. Әкеңізден дарыған ба осындай әндерге махаббат? Негізгі менің әкем өзі ағылшын тіл мұғалім болған. Неше тіл білген өзі? Қазақстанда тарихында 62-ші жылы ең алғашы қазақтың ішінде кандидат наук болған менің әкем Тайлақбаев Байғара Жармаханұлы. Ол мына академия наукта институт бар, языкознание, тіл институт. Сонда кәдімгі жазып тұр. Ол Смет Кенесбаев, ол доктор, академик болған ұстазы. Ол кісі енді 14 тіл білген кісі. Соны жақсы сөйлеуді 7 тіл білетін. Өзбекстанда толған, өзбек мектебін бітірген, таджик мектебін бітірген. Сосын соғыс кезінде 45 жылы мектеп бітірді, сол газетті оқып, соғыс енді бітті ғой енді. Ол кезде Совет одағында екі университет болған. Біреу Ленинградта, енді қазір Санкт-Петербург, біреу Харьковты, әскери переводчиктерге дайындайды. Ол әскери перевод әртүрлі болатын. Енді олар ГРУ разведкеге жіберетін. Енді Шығыс Азиядан ұлттықтан сол Харьковты полиглот болған кісі ғой. Ол бірақ енді Нүкіске барып, университетке ол әскери жолын алған жоқ. Кәдімгі халықпен осында гражданды елдің арасында сабақ берген. Сосын кезінде 63 жылы ол кісіні қызыларда Гоголь атындағы педагогке шақырды. Ол кезде обком секретарі бірінші осы шақырып, біз мына педагог институтта шет тіл факультет ашайын деді. Бақтияр мырза, енді біз әрине сіз басқарыңыз деп сол сені білдіріп, бұл туралы айтуға болады. Қазір сізге уақытымыз қалмай қалады. Соңғы мына суретіміз бар еді. Елена Марцелевна, ол менің кураторым, ұстазым, осы сахна шеберлікті мені үйреткен осы кісі. 100 рет мен қуатын. Сіз шық, сосына жүзіңде шыққанда әні орындағы мен сенемін, сенбеймін деп. Айтты, мен жай қарапайым трамвайын водителі. Мен қай тілінде сені орындап отқанын білмеймін. Бірақ шыққанда сен жүзіңнен, әннен, мимикасын мен сенуім керекпін деп. Соған үйрететін. Александр Борисович, ол менің вокал жағынан ұстазым. Енді Иосиф Давыдович, ол менің біздің шеф кафедрін меңгерушісі. Осы кісі енді
айына бір-екі рет келеді, депутат болды ғой сол кезде. Айына бір-екі рет келеді, сөйтіп күтетіміз. Сол кіргенде білмеймін не, маған ғана қол береді, басқа жігіттер білмеймін. Сығылап маған қарайды неге. Ағасы ол ана Қазақстанды қатты құрмайды деген. Назарбаев керемет президент деп өзі сондай мақтайтын жаңа біз. Сол кезде. Мен өзі шығысқа жақын, қанында жақын адам ғой. Сосын шығыстарын адамды құрметтейтін өзі болсын кісі. Бақтияр мырза, енді бізде тікелей эфир ғой, уақытымыз шектеулі, сондықтан да менің ойымша, я қызметте жүрсіз, бірақ көрермен, тыңдарман сізді сағынды, сондықтан да жақын арада бәлкім бір ән шығарып, бейнебаян түсіру, сондай бір ойда бар шығар, жоспарыңыз бар ма негізі? Сахнада бір жаңа әнмен қалың көрерменді тағы да қуанту деген секілді. Иә, өйткені сіз менеджментке кетіп қалдыңыз, менеджменттен кейін арасында сахнаға шығып тұрамын дедіңіз, бірақ жаңа әндеріңіз жоқ қой, жаңа әндеріңіз сағынды. Жоқ, әндер бар, жаңа әндер бар. Біраз әндер бар, енді олар былай шоуларға шықпаған, мысалы аман бол ағайын дейтін бір керемет бір ән бар. Осы ағаларым жалғасы деп сол бір темада. Сосын бауырым дейтін бір жақсы әнім бар. Сосын тағы да қазір бір әнді жазып жатырмын, осы кеше ғана дауыс жаздырдым. Негізі жазып жатырмын, бірақ енді қазіргі заманда көбінесе мода тойский әндер болып кетті ғой. Мен енді тойский әндерді айтамын, бар енді өзімді осы Қазақстанның әндерінде талай әндер қалды ғой, ауылға, кекілді қыз, ата дәстүрі, соның бірінші орындаушы мен ғой, мен ғой. Иә, әрине. Ол көп сондай досыма дейтін әндер. Кекілді қыз әнімен ендеше сұхбатымыз түйіндесек, аға. Түйіндейміз, дайынбыз. Иә, ендеше микрофонды сұлайық. Сізге бір ғана тілегіміз бар, аман болыңыз аға дегіміз келеді. Бақтияр Тайлақбаев бүгін бізде қонақта болған, ендеше аздау сұхбат болды. Иә, уақытымыз шектеулі. Уақыт осы енді, айбеттеңіз аға. Иә, көрермен, ал біз сіздермен бірге ертеңге дейін қауышамыз. Біз сізді ортаға шақырамыз. Ертең кездескенше, сау болыңыздар. Сіз кеттіңіз.